Қазақстанның түкпір-түкпірін аралап, бірақ қызық таймыз бағдарламасында алғашқы рет келіп отыр. Қарсы алыңыздар, Әнуар Нұрпиеса! Әнуар Нұрпиеса бізге келіп отыр, дән қарсы! Сәлем. Әнуар, бірден, қызық таймыз бағдарламасына келуіңіздің жеті себебі. Біріншіден, осы екі жігіт. Екі. Көрермен. Осында жетеді. Жасыл диванға көшей. Кеттік, шабалақтарыңызбен. Біздің қадірлі қонағымыз қызық таймыз бағдарламасында Әнуар Нұрпиесов. Және Әнуар, бірден, біздің бағдарламаға келуіңіздің жеті себебі. Өзіңіздің бағдарламаңыздың атына сай. Қалай ойлайсыз? Біріншіден екі себеп осы тамаша екі жігіт. Үшінші ол көрермен. Төртінші керемет музыкалық бэнд. Бесінші бос уақыттың баршылығы. Тағы екеу. Шай тегін. Шай береді бізде тегін? Ип пішені. Ип пішінен береді. Бәрекелді. Қош келдіңіз. Байқауымызша біз сізгелерден бұрын көптеген бағдарламаларды зерттеп шықтық, Әнуар. Көптеген шоуларды көрдік сізі қатысқан, көптеген, мысалы, интервьюларды көрдік сізі қатысқан. Дәл қазір экранға назар аударайық. Дәл қазір экранға назар аударсаңыз, Әнуардың жүйкесін тоздыратын жеті сұрақты көретін боламыз. Көрейік. Кеттік. Как всем известно, вы стали буквально популярным в миг благодаря фильму «Сказ о розовом зайце». Оказываешься, или что, вот как заяц как-то вышел, и все, и тебя нету больше. Так серьезно увидел, обратил на тебя внимание, это после сказа о розовом зайце. Ну, только, как бы, похвалы о розовом зайце, то есть... Уданги, сказ о розовом зайце. То есть цели жениться пока у вас, значит, нету. Бәрекелді, құрметті достар! Байқауымызша, барлық ток-шоуда сізден сұрайтын жалғыз сұрақ «Розовый заяц» киносы туралы. Және де жетінші сұрақ, ол қашан үйленесің? Иә, дұрыс. Шаршаған жоқсыз ба бұл сұрақтардан? Негізі енді шаршауым да бар, шаршамадым да. Өйткені бұл журналистиканың деңгейінің көрсеткіші. Өйткені ізденбейді олар, ізденбейді өйткені. Иә, ізденбейді, мүмкін басқа да қызықты сауалдар оларды қызықтырмайтын шығар. Мүмкін осындай ой туындайды. Сондықтан құрметті журналистер, Әнуарға бұл сұрақты қоюды қойыңыздар. Иә, розовый сұрақтарды қоя бермеңдерші. Бір ауызбен айтқанда. Жалпы, қазіргі таңда біз білетін Әнуар немен айналысып жатыр? Біріншіден, бұл YouTube-тегі бір жерге бару үшін жеті себеп. Екінші, ол туристік сала. Яғни, біз достармен бір компанияны құрғанбыз. Үшінші сала, ол музыка. Мен қазір жаңа өзімнің топтамамды шығарайын деп тұрмын. Демек, қазіргі біздің Әнуар өзін жалпы тревел-блогер ретінде ұсынады халыққа. Соған байланысты мен сізге айтарым, жалпы біріншіден рахмет сіздің блогтарыңыз арқылы. Жалпы біздің елімізде қаншалықты керемет жерлер бар екен біліп жатырмыз. Қошеметтеріңіз, достар. Айта кететін нәрсе, біздің жалпы қолда бар алтынның қадыры жоқ дейді ғой. Сол біздің еліміздің құндылықтарын көрсетіп жатқан Әнуар. Мысалы, мен Әнуар, жалпы сондай адамдардың қатарынанмын. Негізі өзім Алматыда қаншама жыл тұрдым, бірақ Медеуге мен 11-ші класты бірақ бардым. Сенесің бе? Сенем. Алматылықтардан 50% Медеуде, Шымбұлақта болмады. Мен де өзім Алматыда 2003 жылдан бастап тұрғалы, тек қана былтыр ғана Көлсай өзендеріне барып келдім. Көлсай көлдеріне. Одан кейін қайында. Өйткені оған екі себеп бар. Біріншіден өзім білмедім, осындай таңға жайып біздің жерлеріміз бар екендігіне. Екіншіден жол болмады.
сол сүйден ақша болмады десей ақша да болмады жол болмады нормальный жол болмады машинамен баратын жол қотыр а жол ма жол болмады жол болмады иә тас жолы бізде енді шыны керек дүние жүзіндегі таңғаларлық жерлер бар best destinations of the world can say but Скайбар, Чукотка, таңғажайып, күшті жерлер. Бірақ оларға жететін тас жолы өкінішке орай жоқ та болса да өте нашар. Сюрприз десе, былайша айтқанда. Яғни бұл мүмкін керісінше бір экстримнің түрі шығар. Мүмкін жол жоқ. Мысалы шетелден келген туристер нағыз бір өзін бір 20-ші жылдардағы адам сезінгісі келетін шығар, мүмкін жаңағы тас ғасырында сезінетін шығар, мүмкін сондай бір экспириенс шығар. Yeah, бұл ғажайып сезім 30 минуттан кейін жоқ болып кетеді, өйткені біздің жолдарымыздың сапасы, енді сіз болмадыңыз сол жерде. Табиғатқа деген сезімді өлтіріп тастайды дейсіз. Өлтіріп тастайды. Бір жағынан позитив іздеп көрейік. Мысалы, менің білуімше, сіздің блогыңыз арқылы соңғы кезде, мысалы, Көлсай өзеніне көптеген адамдар келіп жатыр. Бәрекелді. Бұл негізі еңбек нәтиже деп ойлаймын. Бірақ дегенмен оның бір мынандай бір кесірі бар екен. Барған адамдар ол жерде қоқыс тастап, кішкене экологияға зиян келтіріп жатыр екен. Мүмкін біздің жаңа жоғарыда отырған адамдар табиғатқа адамдар зиян келтірмесін деп бұл жерге жол салмай жатқан шығар. Қайдан білесің? Мүмкін ондай да бір ой болған. Біздің енді жоғары шенеуніктер әрине осы жерлерді біледі, аралайды, бірақ олар вертолеттен көбінесе ұшады. Өйткені өкінішке де орай біздің туристердің тәрбиесі жағынан өте нашар. Керемет жерлерді аралайттық. Фотосын жасап, селфисін жасап, сол жерде өздерінің қоқыстарын тастайды. Сол жерде қоқысын, қағазын, пакетін, телефонын тастап кетеді дейсің ғой. Дәл қазір бір камерам пайдаланып, Ануар, давай, сенің арқаңды бір жолдау жіберейік. Құрметті туристер, тауға шығатын туристер, қоқыс төкпеңіздер деп өзің бір жолдау айтып жібер осы жерден. Көрсін, білсін, ертең барып көтерілген кезде барған. Оның пайдасы бола ма? Әрине. Әрине. Ең болмаса екеуміз тастамаймыз ғой. Құрметті көрермен және камераның артындағы тұрған оператор. Біздің әдемі сұлу жерлерімізді көріп, аралап шықсаңыз, ол жерлерге қоқыс тастамаңыз. Егер бәлкім басқа адамның қоқысын тапсаңыз, сол қоқысты қалтаңызға салып, үйге қайтыңыз. Бәрекелді. Ең соңында мынандай болды. Қоқыс тастаған адам әр бәле. Менің айтарым, құрметті достар, бәрібір позитив. Негізі біздің мемлекет бізді қатты ойлайды, байқадыңыздар. Сол табиғатты аялау үшін, оған зиян келтірмеу үшін бізге жол салмай жатыр. Сондықтан, құрметті достар, вертолет сатып алыңыздар. Мотивация болды. Осыдан кейін барлығы вертолетқа ақша жинайды. Жақында ғана сіздің керемет жаңалығыңыз бар. Әркімнің қолынан келе бермейтін дүниені қолға алды, жақында талпынды, былайша айтқанда. Ануар хан тәңірі биіктігін бағындыруға бел болған болатын, иә? Біздің естуімізше, сіз осы хан тәңірі биіктігіне жалғыз емес, Айсұлу Әзімбаева атты актрисамен шыққан болатынсыз. Білуімізше, сіз жарты жол емес, биікке жетпей дегенмен Айсұлу сізден ары қарай сізден асып түсіпті. Сол рас па? Иә. Yeah. Неге? Неліктен? Біріншіден ол... Айсұлудың кроссовкасы мықтырақ болды ма? Әлде күші көбірек пе? Әлде қыздың жолы жүгішке деп алдыңа жібере салдың ба? Ол негізі екі... Аяғы бар оның десе, екі аяғы бар. Екі фактордан тұрады. Біріншіден ол менен бір жұма бұрын үлкен биіктікке барған, яғни сол биіктікке бейімделген. Мен бармадым. Басқа сапарда болғандықтан. Екінші себеп ол қыздың әйелдің организмі биіктікке тез бейімделеді екен. Сондықтан олардың акклиматизациясы тезірек және жеңіл өтеді. В общем, осындай атмосфера. Yeah, осындай атмосфераларды оқып шықтым ба? Осы жақсы. Қыздар тез бейімделеді дейді. Артқа қайтып кете салады. Бәрекелді. Қыздар, жігіттер, бұл негізінде шынымен араларыңызда бір адам бар ма тауға шыққан ең болмаса? Ол анандай тау емес, ана аяғына кроссовка, трико киіп алып
Майок күнде шығатын тау емес. Кәдімгідей шыңды бағындырғандар бар ма? 5000-ға көтерілген адам бар ма осы жерде? 5000 теңгеге. 5000 метр. 5000 метрге. Сіз ба? Қандай биіктікке көтерілдіңіз? А? Құмбел. Құмбел ол 3600. Үйбе, 3600. Трибрата. Трибрата 3200. Как будто таксиспен сөйлесіп отқан сияқты ғой. Аға, Құмбел 3200. Трибрата 3600. 5000. Құмбел шыңы өте қиын шыңдардың бірі, Алматыда тұрған. Сондықтан, егер сіз осындай шараны бастайын деген ойда болсаңыз, Құмбел, Фурманов шыңы, сосын Нұрсұлтан. Қазір өті Фурманов шыңының аты өзгеріп кетті, Назарбаев қой кез. Жоқ, оның басқа бір, тағы бір шыңы бар одан бөлік. Нұрсұлтан шыңы 4572 солай сияқты. Әрине, бұл өте оңай шара деп айтуға мүмкін емес. Еткені, екі күн мен таулы... Екі күн атмаска іздедім. Екі күн атмаска іздедім, тағы бармау үшін. Еткені, таулы ауру деген бар. Тау ауруы, ол... ауаның жетіспеушілігінен және қысымның төмен болғандықтан сіздің басыңыз ауырады, ернесіз, жалғасыз бәрін жасауға. Сосын, ондай тау ауруы бар ғой бізде, бірінші майда барады маевкаға. Симптомдары бірдей. Әбден жаңағындай ішеді, бас ауырады. Сосын құсасыз. Іштеңе істегісі келмейді. Кәдімгі маевканың симптомдары. Яғни, менің ойымша маевкаға барған адамдар ол жаңағы спирттік шараптардан ауырмайды. Яғни, тау ауруынан ауырады, құрмет достар. Енді оны тау ауру дей беруге болады. Қалжың әрине. Негізінде, бұндай қиыншылықты біле тұра, сіз неліктен бұндай қадамға бардыңыз? Енді, күнде осындай ұсыныстар болмайды. Яғни, хан тәңіріне шығуа. Үйткені, осы биіктікке шығудың құны 2000 доллар, тек қана путевкасы 2000 доллар. Ал соған киілетін керекті заттар, яғни инвентарь, олардың құны миллионға дейін, миллион теңге жетеді. Санап отырсың ба? 3000 доллар, 5000 кетіп отыр. 5000. Сол 5000-ға тегін хан тәңірге бару біріншіден. Екіншіден осындай тәжірибені көру. Хан тәңіріне барғанша бір Камри Сараковқа мойын ба дейсің бұл? Мен бірден сен түсінбей тұрым. Сонда тұқтай тұр, сен өзің көтерлесің. Сонда бар қиналасың, ауа жетпейді, қарныңа жет. Соған өзің 5000 доллар төлейсің ба қалтаңдан? Е. Үйбей! Ой! Жоқ, мұна жерде бұлай болған ғой. Екі күн ломка, атмаска ғой енді. Барасың ба деген ғой 5000 доллар. Ожаққа шығасың, екі күн бойы, ожаққа шығасың, ішің ауырады, басың ауырады, құсасың. Оның үстінде 5000 доллар. Жо, Алматы облысы, өзіміз төлейміз. Хорошо, барам! Мен солай болды ма? Я, шығар, деш. Сонымен, құрмет достар, Қошемет негізі елімізде өте дарынды, үлгі боларлық азаматтар өте көп, олардың бірі мінекей Әнуар. Өзі блогер, өзі әнші, өзі саяхатшы, қазіргі таңда тіпті альпинист деген мамандықты игеріп жүрген азамат. Қошеметтеріңіз. Керемет, жалпы спорттық деңгейіңіз бар екен білеміз. Сондықтан қызықтаймыз бағдарламасында дәл осы сіздің жалпы физикалық деңгейіңізге байланысты шағын сайыс ұсынбақшымыз. Былайша айтқанда, біз сізге жай ғана сұрақ қоямыз, ал сіз оған қимылмен жауап бересіз. Физикалық қимылдармен. Келістік пе? Кеттік. Көреміз бе? Кеттік. Ендіше сахна ортасына көшейік. Кеттік. Шабалықтарымызбен. Әнуар, жалпы бұл снаряд сізге жалпы жақын ба? Иә, өте жақын. Күнде кездесеміз. Әсіресе кухняға бара жолда. Кухняда тұратын снаряд дейсің ғой, күнде көрсетін. Сондықтан менің ойымша бұл сайыс сізге оңайға түспек. Бұның шарттары оп-оңай.
Негізі сіздің өміріңіз жайлы бір фактілерді жұрттың барлығы біле бермейді. Сондықтан оның барлығын сізден тәптіштеп сұрап отырғанша, жай ғана осы әдіс арқылы білгіміз келді. Яғни біз сізге сұрақ қоямыз, сіз оған «я» жоқ деп жауап бересіз. Егер тартылсаңыз, ол «я», егер жауап жоқ болса, жай ғана уголок жасайыз, яғни аяғыңызды көтересіз. Келістік пе? Кеттік. Ендеше... Кетті. Ануар, ойын шарттарын түсіндіңіз бе? Аха. Көңіл күйіңіз жақсы ма? Точно көңіл күйіңіз жақсы ма? Ануар, айта кететін нәрсе, егер сіз сұрақтың жауабын білмейтін болсаң, жай ғана «фа-фа-ла-фи-фу» дейсіз. Келістік пе? «Фа-фа-ла-фи-фу». Аха. Айғалайсыз. Кетті келесі. Сіздің туған күніңіз 11-ші наурыз ба? А, значит, жұлдыз жорамалыңыз балық қой. Әлде тау ешкі ма? Турникке тартылам деп шаршамадыңыз ба? Өзіңді красавчикпін деп санайсыз ба? Ануар, сіз өзіңізді жақсы актермін деп санайсыз ба? Браво! Ал өзіңізді жақсы әншімін деп санайсыз ба? Жақсы блогерсіз ба? Өміріңізде өтірік айтып көрдіңіз ба? Дәл қазір жақсы блогермен деп өтірік айттыңыз ба? Бәрекелді. Саған сұрақтар қойып жатқанымызға ренжіп жатқан жоқсың ба? Геннадий Головкин жекпе-жекке шақырса келісесің бе? Ал Мейвезер ше? Ал Макгрегор ше? Марат пен Еркеулан жақсы жүргізуші деп санайсыз ба? Қызықтаймыз бағдарламасы ұнай ма? Тағы шақырсақ келесіз бе? Сайлау кезінде Нұр Отанға дауыс бердіңіз бе? Кет, кет, көтер, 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 көтер. Қош еметтеріңіз, құрмет достар! Ануар Нұрпейесов! Жалғастырайық. Ендеше диванда жалғастырайық. Қалай қиын бекен турник? Қиын, е. Әсіресе бір жұма сапарда жүргенде, ол қиын болады. Бәрекелді. Керемет актер, Ануар. Тамаша. Дәлелдеп жатыр. Керемет спортшы екен дәлелдеді. Ануар, айта кететін нәрсе, мінекі бағдарламаның басында айттық, сізге қатысты, енді өткен шақта қалған дүниелерді қозғамайық дедік біз. Шынымен де енді өзімізге де қызықсыз, мен өмірше сіздің өзіңізге де қызықсыз, жаңағы Розовый Заяц ағайындылар, ол өткен шақтың еншісінде, е? Біз де оны қозғамайық дедік. Бірақ сіздің осы биографияңызда... Екі жыл бұрынғы... Бір оқиға орын алды. Ол менің ойымша біздің жалпы шоу-бизнес дейміз ба, қалай, фэшн-бизнес тарихынан өшірілмейтін оқиға. Иә. Дақ болып қалып қаған. Иә. Кәдімгідей. Мен кірзауым, мен кетпейтін дақ. Иә. Ол әрине 2016 жылы сіздің Мисс Қазақстан сайысында көрсеткен өнеріңіз бұлайша айтқанда. Оны экранға қарап, есімізге түсіріп тамашылап алайық, қанекей. Девчонки, хватит участвовать в конкурсе красоты, бежать за красотой, эти фейк-ресницы, фейк-номера. Стремитесь за знаниями, соревнуйтесь в знаниях, в добрых делах. Что за... Стране не нужны... Правильно говорит, стране не нужны ваши силиконовые губы, и... ваши ресницы, фейк. Заберите нужны знания, интеллект. Нурписова. Одумайтесь! Уақыт өтті, сіздің ойыңызша мүмкін бұл ұмытылып кеткен шығар, бірақ көптеген қыздардың көкейінде бұл сіздің сөзіңіз қалып қалды, Ануар. Сондықтан сіз олардың жаңағы өнер көрсетіп жатқан жерінде сұрақ қойдыңыз оларға. Менің ойымша, олардың да сізге қоятын сұрақтары бар. Ендеше қадірмен достар, бүгін бізде
Қызық Таймс студиясында асқан құрметпен жариялауға рұқсат етіңіздер. Иә. Yeah. Мисс Алматы сайысының ең көрікті ханшайымдары, қошемет. Арнайы сізге келіп тұр, қанеке. Сізге айтатыны бар екен. Кітапты жатып оқитындар бар, отырып оқитындар, тамақ пісіргенде кітап оқитындар, кино қарағанда кітап оқитындар, кітап оқып отырып кітап оқитындар бар. Одан кейін Инстаграмға салатын цитаталарды өздері шығаратындар бар. Одан кейін боянуды ғана білмей, сол бояудың құрамын және қандай химиялық элементтерден тұратын білетін қыздар, міне алдарыңызда. Сонымен құрметті достар, дәл қазір Қызық Таймс сахнасында Мисс Алматы 2018 сайысының финалистері, қошеметтеріңіз. Алматы қаласының ең сұлу, ең көрікті, ең сымбатты, ең ақылды арулары және де бұл шын, қошемет. Мінекі, Ануар, бұл қыздар жай келіп отырған жоқ. Бұл қыздар сізге өздерінің өкпе наздарын айтуға келіп отыр. Қыздар, бұл жай ғана әңгіме. Бұл ешқандай төбелес емес, сондықтан агрессия ештеңе қажет жоқ. Жай ғана әңгіме. Сөзбен шешілетін дүние. Ешқандай кек алу, өш алу емес. Әңгімелесеміз. Просто әңгімелесеміз. Айтарыңыз болса, дәл қазір айтып қалуға болады қыздар. Не айтсаңыздар да Ануар қабылдайды. Қандай сұрағыңыз болса да жауап береді. Дұрыс па? Келісесіз бе? Келісем, келісем. Кеттік, бастай беріңіз. Ануар, сіз сұлулықпен емес, ақылмен жарысыңыз дедіңіз. Ал неге онда сіздер жігіттер қысқа киінген бояған қыздарға қарап, ойбай, ой, дейсіздер осы? Так. Жігіттердің өзінен бар. Өмірімде өзімді бір рет ғана сұлу сезгім келеді. Мисс Алматы конкурсына бір рет қатыссам болатын шығар. Болатын шығар енді. Болады ғой. Рұқсат па? Батамды бердім. Бұл Мисс Алматының атасы. Мисс Қазақстанның атасы. Батасын беріп жатыр. Аға, айта беріңіз тағы. Сіздің сұлу қыздарды ұнатпайтын себебіңізді білемін. Кезінде сізді Мисс Қарағанды тастап кеткен. Қой, сіз оны қайдан білесіз? Мен қолымды тастап кеткен. Саламатсыз ба, сізге бір сұрақ қояйын. Тіл өткір ме, әлде қылыш өткір ме? Қылыш бірді жығады, өткір тіл мыңды жығады. Білім ғой, білім ғой, мыңды жығады. Әрине. Тіл, әлде қылыш, бір сөзбен. Тіл болсын. Онда маған қазір нан турап беріңізші. Сәлеметсіз бе? Алфавиттің соңғы әріпі. Алфавиттің? Мен «я» десем, сіз «т» дейсіз. Мен «т» десем, сіз «я» дейсіз. Ол жоқ дейді, «я» демейді. Жақсы, «я» болсын. «Т» алфавит. Көрдің бе? Ал сен бәрін білем дейсің. Так. Тағы қайсыз? Ануар, здравствуйте. Вот вы же много путешествуете, да? Я задам вам вопрос. Вернее, я буду говорить на турецком. Каланлар гүдөлүгүлүлү ташар, ташыр. Ашкөнөзү сөзү бир алмазмы? Якаларсам. Браво! Мені бұхы пасажуах, сижма дүниех? Уджаным мен. Думаш. Бәрекелді. Сәлематсыз ба, мен есімім Индира, жасым 19-да. Сұрақ, мен әжемнің жасы нешеде? Сен бәрін білем деп жүрсің ғой. Сіздің әжеңіздің жасы 63 болсын. Дұрыс емес. Қыздың жасы әр қашан 18-де. Әне! Аха! Аха! Здравствуйте, Ануар. А вы знаете, что такое бронзатор, праймер, подводка? Подводку знаю. Это же такие мелочи, это должен каждый знать. А что это такое? Это косметика. Видите, какие мы все красивые. Здравствуйте, Ануар. Хочу задать вам вопрос для 5 класса. Что такое плайтмер? Плайтмер?
Это прибор, который мерит количество плайта на земле. Да, вот она. Судом с ним. Джигур будет изумно резко. Плать. Совершенно неверно. Это вещь для увеличения губ. Это любая пятиклассница знает. А ты не знаешь. Ануар. Саламатсызбы, Ануар ағай. Мен сізге сұрағым. Байқағандай, сіз көбінесе ақылға мән бересіз. Және де Абай атамыздың төртінші қара сөзін айтып кетсеңіз. Қамон! Әрбір қазақ білу керек. Кәні? Енді әрбір қазақ бүкіл қара сөздердің нөмірлерін біле қоймайтын шығар. Ал сіз алтыншы сөздің білесіз? Мен өзім негізі толығымен білмеймін, бірақ... Мен төртіншін жаттағам. Төртіншін жаттағам, я? Айта кетейін, бірақ біліп жүріңіз, бір-бірімізге әрдайым ақыл айтуымыз керек қой, себебі сізде бізге ақыл айтқан екенсіз. Төртінші қара сөзі ол риясыз күлкімен, орынсыз күлкімен, орынды міне жайлайтылған, біліп жүріңіз. Және де сіз жаңа менен алтыншы қара сөз сұрадыңыз, соны өзіңіз маған айта кетсеңіз. Ух ты! Әлі! Бір-бірімізге айтып жүрек қара сөзді. Менің ойымша екеуің арасында отношение бар. Бұл енді сұрақ жай сізге сұрағам, бірақ... Менің де жай сұрағым негізі? Негізі алтыншы сөз ол ұлттарға байланысты, яғни ешкімді кемсітпей, өзбек қырғыз болсын, қазақ деп өзімізді көкірегімізбен ұрмай, әрқашан жұмыс істеуіміз керек. Және басқа елдерден өте көп нәрселерді үйренуге бола тұра үйренуіміз керек біз. Бош, екеуің сұртқа шығып жеке әңгімелес пайдасындар. Әлінде бір диалог болады ма, берсіше, соңғысына шанс. Сәлематсыз ба, сізге соңғы сұрақ. Жердің ортасында не бар? Абайдың қара сөзінен кейін орын сұрақ екен. Жердің ортасында әзірше ешқандай толығымен ғылыми дәлел жоқ, бірақ теория бойынша ядро, ол өте қатты заттан тұрған, яғни жердің қыртысы, одан кейін магма, одан ядро, ол өте қатты тас деп. Ондай теория бар, және ол гипотеза. Өйткені ешкім әзірше түп ортасына, жердің ортасына жетіпеген. Жоқ, дұрыс емес. Е әріпі. Жер, е. Қошеметтеріңіз, мінекі біздің қыздардың сізге деп дайындап келген сұрақтары. Ал, Ануар, сіздің ойыңыз өзгерді ме? Қыздардың ойлары өзгермеген екен, ал сіздің ше? Негізі қыздар, сол сайыста айтқан сөзім мүмкін мен дұрыс анық айта алмадым. Өйткені қатты толқып, басқа нәрсеге көшке шығарым. Бірақ негізі айтқан ойымның басты мақсаты, әрине біз жігіттер, барлық адамзат сұлықты жақсы көреді. Дегенмен, ешқашан сұлықты бірінші орынға қоймау керек. Өйткені сұлық кетеді. Кетеді нәрсе. Ертең 10-15 жылдан кейін біз... Сұлық кетеді, кредит қалады. Кредит қалады. Соның төлі үшін ой, ақыл керек. Сондықтан осы жақты ішкі дүниеңіздің сұлығын ұмытпаңыз. Сол айтарсың. Бәрекелді, құрмет достар. Мінекей Ануардың тоқ етері негізі қыздарды кемсітуге арналған шо, ол жердегі сөз менің пайымдауым бойынша. Жалпы қазақ қыздарына, Қазақстандағы қыздарға жақсылық тілеу мақсатында айтылған дүниеде ойлаймын. Және де бұл мәселенің үлкен резонанс тудыруы жақсылықтың шаң деп ойлаймын. Шынымен айтсам, дүниежүзінің көптеген елдерді аралап шығып, мен екі түйінге келдім. Біріншіден, біздің еліміздің қыздарына, қыздардың сұлулықтарына ештеңге жетпейді. Ешкімнің қыздары тең болмайды. Екінші, Мисс Қазақстан, Мисс Алматы, Мисс Талдықорған қайсы бір сайыс болмасын, сол сайыстың қыздары ең әдемі, ең ақылды, ең сабырлы, ең сұлу, ең интеллектуалды қыздар. Осылай болы ма? Нормал ма? Кете бірі. Рахмет.
Және де құрметті достар, ең әзіл қой, ең юморы керемет деңгейде қыздар. Қошеметтеріңіз, Мисс Алматы. Қызықтан сахнасында қошеметпен шығарып салайық. Рахмет, қыздар! Келесі кездескенше, біздің бағдарламаға үнемі келіп тұрыңыздар. Мінекі, Ануар, біздің сізге дайындаған шағын сюрпризіміз, тосын сүйіміз осы. Әзіл де болса, енді мен ойымша бұл мәселенің бір белгілі бір белесін жапқан сияқты, е? Бұл да бір сіздің биографияңызда тарихта қалатын дүние болсын. Сізден күтетініміз тек қана жаңалық, өйткені сіз үнемі бізді жаңа дүниемен қуантасыз, жаңа мотивация беріп отырасыз, бізге ғана емес бүкіл жастарға. Сондықтан сізге тілеріміз тек қана осындай өміріңіздегі жаңа белестер көп болсын. Әлемді, Қазақстанды ғана емес, бүкіл ғаламшарды таңғалдыратын дүниелерді қолыңыздан келетін білеміз, соны жасаңыз. Сізге тілектесіз. Рахмет. Тек қана Хан Тенгри шыңын емес, басқа да шыңдарды бағындыра беріңіз. Ануар Нұрпейісов, Қазақстан бағдарламасында.